Каспий құбыр консорциумы арқылы мұнай экспорты ертең қайта жанданбақ. Компания 19 ақпан күні Қара теңіздегі дауылдың салдарынан жұмысын тоқтатқанын хабарлаған. Бірақ мұнай өндірісі жалғасып жатыр. Жұмыстың жандануы ауа райына байланысты. Болжам бойынша бейсенбі күні дауыл тоқтауы керек. Бұл жайында энергетика министрі Болат Ақшолақов айтты. Ауа райының апаттық жағдайы туғызып жатыр Қара теңізде. Сол себептен кемелер порттың несіне, кеме жайына кіре алмайды. Бұл өте қауіпті осындай ауа райы жағдайда. Бұл мұнайды құйып, оны жеткізуге болмайды негізі. Болжам бойынша бейсенбі күні ауа райы дұрысталу керек. Кешкі сағат 4-5-ке дейін дұрысталатын болса, онда жеткізу және мұнайды кемелерге құйдың қайтадан жалғастырады.